Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге сиқырлы ас үй бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Мариям Думан. Көрермендерімізге айтарымыз, біз бүгінде әдеттегідей дәмді ас әзірлеп, өздеріңізбен бөлісетін боламыз. Сондықтан біздің арнадан алыстамаңыздар. Сол дәмді ас әзірлеу үшін әрине алдымен қонақтарымызды ортаға шақырайын. Әнші жігіттер Алихан Дүйсенбай мен Дәурен Сейтжанов. Ал жігіттер, қош келдіңдер. Саламатсыз ба? Көңіл күйлерің қалай? Сәлеметсіз ба? Керемет. Тамаша. Ал енді біздерді, осы біздің көрермендерімізді дәмді ас әзірлеп қуантуға дайынсыңдар ма? Алихан дайын шығар, мен қолымнан ас дайындау келмейді, карту ашып. Дәурен көмектесуге дайын. Yeah. Олай болса бірер минуттан кейін бастайтын боламыз. Ал біздің серіктесіміз «Три желания», «Шедевр» және «Златые горы» брендтерімен «Евразиан Фудс Корпорейшн» компаниясы екен айтып өтейін. Осы өнімдермен әр тағамыңыз дәмді шығатына еш күмәніңіз болмасын. Жігіттер, ең бірінші дайындайтын тағамымыз қандай? Мен мына қобдиша дейміз ба, не дейміз? Корзинаны алып келдім. Мінекей, ең бірінші осы біздің жақсы көретін отандық өніміміз «Три желания»ны шығарып отыр. Өзіміз енді мына сырдың баласы болғаннан кейін сырдың сазанын алып келдім. Керемет, бүгін балық шетін болдық. Мынау ақ жайықтың сазаны десе, ол да өкімнің қолынан келді. Бұдан кейін орыстың екінші наны картоп. Сосын лимон. Лимон. Картоп Алматыныкі шығар енді. Болды, картоп Алматыныкі. Балық, картоп, лимон, три желания майонезі және де? Жаңа специя дейміз ғой енді. Дұрыс. Дәмдеуіштер. Дәмдеуіштер, иә. Ал енді бізге қандай тапсырма бересің, Алихан? Сізге қандай тапсырма бергенде, бір фольга болса, фольгаға отырған балығымызды қазір көрсетейін. Фольга бар ма? Фольга бар әрине. Дәуке, сіз картошка жемесеңіз болады. Сен осы бізге тапсырма беріп қой. Мінекей Дәуренге мына жерге бере берейін. Картошка жейтін. Мүмкіншілік болса. Осы жерден аршы беріңіз. Жақсы. Мінекей фольга. Фольгамыз. Бір кішкентайлы пышақ бересіз ба, Мария? Енді тек қана осындай үлкен пышақтар бар. Осындай мен аршы беремін ба? Қолымды кесіп алсам ұят бар шығар, иә. Енді кеспей ақ қойыңыз қолыңызды бүгін. Мына енді фольганың шамалы ашып, үлкендеу қылып, мына тұрған қазір балықты осыған қойып, фольгамен жабатындай қылып, енді ешкімге үйретіп жатқаным жоқ. Бірақ мына даланың тамағы да негізі. Осы далаға кезінде бұқтырма бұқтырып жасайтынбыз, әжем үйреткен. Енді мынау 50 жылда ел жаңа деп, қазіргі тұрғыда осымен жасаймыз. Сонда осы мен балықты онда аша берсеңіз болады. Аша берейін, иә. Енді байқауымша Алихан әрине осы уақытқа дейін жаңа әжесі үйретті деді, тамақ дайындап көрді, иә, үйден. Әрине. Әрине. Негізі қандай мейрамханаға барсаңыздар да мықты-мықты шеф-поварлар ол еркектер ғой, дұрыс емес пе? Дұрыс. Сонда оның ешқандай әбестігі жоқ деп ойлаймын. Бірден фольгаға салайын ба? Қазір әуелі мен лимонды кесіп кішкентай сығындысын теуіп жіберейін. Дәмдірек шығу үшін. Дәурен, сіз ше осы уақыт бүгінгі күнге дейін негізі үйде тамақ дайындап көрдіңіз бе? Әлде бұл іске бірінші рет араласып тұрсыз ба? Тамақ дайындау мен қолымнан келетін тек жұмыртқа қуырып жеу. Пойызда кетіп бара жатқанымнан ау доширак деген тамақ сүйікті тағам, қолымнан келіп дайындай алатын. Ал басқа тағамдарды енді үйдегі сүйген жарым дайындап береді, Аллаға шүкір. Иә, ол әрине керемет. Үйде дайындап беретін адам болса, шіркін, жақсы ғой. Ол дайындап береді, мен жеп тауысып беремін, бір-бірімізді ренжітпейміз. Алихан, біздің көрермендерімізге мына лимон қышқылын әуелі сығынысын сеуіп фольгаға, иә? Фольгаға бір екеуін шепсек. Содан кейін балығымызды со ұнға ұнатқандай қылып осыған қарай қазір. Сонда ұн керек емес, иә? Ұнның қажеті жоқ. Өзің буымен осы лимонның согыменен жақсылап септеген ойымыз бар. Одан кейін біз мына картопты балықпен бірге қосамыз ба? Картопты бөлекте қойсақ та болады, фольгаға бөлек қойсақ та болады. Бөлек, иә? Иә. Оны аршығаннан кейін тураймыз ба әлде? Иә, аршығаннан кейін жаңағы мына 4-5 неге бөліп, сөйтіп қойсақ болады. Мына енді 3 арба майонезімізді сеуіп, кішкентай. Жалпы оны қатты көп сеудің қажеті жоқ. Себебі
балық өзінің дәмін жоғалтып алуы мүмкін. Кішкене ғана осы три желание майонезін, иә, қосамыз. Иә. Одан кейін дәмдеуіштер әрине. Одан кейін дәмдеуіштер міндетті түрде. Мынау біздің тұзымыз. Тұз. Одан кейін бұрыш керек пе? Бұрыш керек, аха. Мария менің картоп аршығаннан жалқып кетіп, өзі ашып жатыр біреу. Сөйле қалай? Шығып жатыр ма? Мінекей бұрыш. Пока саусақтарым бүтін кесілген жоқ еш жер. Енді әзірге. Осы қазіргі таңда, қазіргі кезде осы халықтың басым бөлігі дұрыс тамақтану қағидасын ұстанады. Сол жайында өздерің не ойлайсыңдар? Енді Дәурен жаңа айтып өтті, даширак та жей береді екен. Дәурен, енді өзіңіз айтып өтсеңіз, дұрыс тамақтану қағидасын ұстанасыз ба? Жоқ, бәлде оған қолыңыз тимейді. Мен дәмді тамақтану қағидасын ұстанам. Ең басты, иә. Жақсы жауап бердіңіз. Сізде бір майлық болса, қол сүртіп отыратын. Әрине. Қазақта енді дұрыс тамақ көп бөліне бермейтін сияқты ғой көңіл. Дәмді тамақтың бәрі дұрыс тамақ деп ойлайсыз ғой, иә? Иә, әрине. Қазақтың тамағының бәрі дәмді. Дұрыс айтасыз, иә. Мен де қосыламын Дәукеңе. Тек бұйыртса дайын секілді. Так, енді мына картоп не істейін, жарайын ба десең? Картопты қазір мен өзім бөлейін. Сіз ашып бердіңіз, ең бір ең бастысы. Мынау бізде не ма? Дәмін келтіргіштер. Қарап ұшыңыз қайтеуір, қарабырыш. Түгел бар, иә? Онда болды, онда жақсы. Сіз жаңағы шатасыр болып кішкене. Мынау екі бастан балығы дәмді балық. Тазалайсыздар, көрдіңіздер. Балыққа арналған дәмдеуіштер, иә? Иә, мынау өте нұр үстіне нұр болатын дүние ғой енді. Керемет. Қыз дайын болса картоп. Картоп дайын. Картопты бір шайып жіберейік, иә? Картопты шайып жіберейік. Біздің қызымыз да дайын, бүгін сұрағандай балық та дайын. Ал енді картопты қалай турау керек, Алихан? Картопты мен қазір көрсетіп жіберейін. Көрсетіп жібер. Деп бір қиынсыз біреуін көрсетіңіз, қалғанын мен. Солай аласыз ба? Осында бола береді, мінекей осындай алыпты. Осындай бола береді. Шама ма? Шама, иә, шама ғой, иә. Мен ойлаймын, мына негізі картопты балықтың қасына қоссақ, картопқа да осы балықтың иісі сіңіп, иә, дәмі шығып, осы фольганы ашқан кезде бірден әдемі болып шығатын сияқты. Жақсы, Мәриям, әрине сізбен бұл тұрғыда сіздермен ешқандай жаңағыдай бәстесе алмаймыз, айтқан сөзіңіз дұрыс. Сыйса, қасына қоса ғой. Менмен келісесіздер, иә? Келісеміз, әрине. Ал Дәуке, оқып қойған сияқты. Жігіттер, енді өздерің жаңағы әншісіңдер екеуінде. Негізі осы өнер жолына қалай келдіңдер? Дәуке? Мені кішкентайымда мені өсірген нағаш атам Сейтжанов Нұптығали. Кішкентайымнан бауырына басып сол кісінің қолында өскем. Сол кісі кішкентайымнан жетектеп музыка мектебіне баян класына, келесі жылы домбыраға да екі аспапты қатар алып жүрдім. Музыка мектебінен басталды. Қалай келген деген сұраққа жаяу келдім деп айтуға болады. Сіз, Алихан? Мен де сол сіздің шама. Үстінен осы лимонды. Иә, мен жаңа сыққам, тағы бір сығып жіберейін. Тағы да, картоптың үстінен, иә? Мен де сол Дәукең сияқты, сол атам алып келген жоқ, мен сол әжем өзі ән айтатын кісі, әжем құймақұлақ кісетін жалпы, көненің әңгімесін бәрін айтады. Сол кезден бастап мен қалай өнерге кеп қалғанын білмей қалғанмын ғой деймін шамасы. Бірақ профессионалдық тұрғыда 2005-тен бастап 10 жыл оқыған кәсіби музыкантпын деп айта аламын. Қазақ ұлттық өнер университетінің дәстүрлі ән, оның ішінде дәстүрлі жыр бөлімін бітіргенмін. Керемет. Ой, бәрекелді. Ал енді мінекей. Енді мынаны бір жақсылап орап жіберейік. Орағанда қалай ораймыз? Мына үстіне мынаны үстіне осыны қоршауып, иә, сөйтейікші, айтсын ол шамалы не сияқты. Қоршауып, мына шеттерін қайырып тастасақ та болады. Ашылмайтындай деп, иә? Жоқ, ашамыз ғой. Піскеннен кейін ашамыз. Пештің ішінде ашылып қалмайтындай. Пештің ішінде ашылып қалмайды. Тоңып қалмайтындай десе.
Оны енді жаңағы осы пештің ішіне қанша уақытқа қою керек? Көп уақытқа қойдың қажет жоқ. Неше градусқа қоямыз? Градусын білмедім, әйтеуір мен ашамды қойып қоям. Шамамен сосын қасынан кетпейміз ғой, бізге қарап жүреміз, исін ескейміз. Исінен білеміз дейсің? Исінен білеміз, иә. Енді шамамен бір 15 минуттың көлемі, 10 минуттың көлемі. Балық өзі тез пісетін нәрсе ғой. Балық деген жалпы жұмақтың асы дейді халқымызда бар. Тұнып тұрған фосфор. Еттен гөрі негізі біздің балығымыз әлдеқайда пайдалырақ, осы деп қоямын кейде. Бір секунд. Енді әрине бір 200 градусқа 20-25 минутқа қойғанымыз дұрыс шығар, иә? Бір біздің көрермендерімізге түсінікті болу үшін уақытында айтайық. Мінекей біздің пешіміз дайын тұр. Осыған мінекей салайық. Қалған. Ал енді көмектесіп жібересіңдер ме? Көмектесейін әрине. Екі жақтан ұстап. Бісміллә деп ұстайық. Ұстайық. Әрі қарай мынаны ашып берейін сізге. Негізі пешті алдын ала қосып қою керек, иә? Мінекей. Ал кетті ма? Мінекей, біздің бірінші тағамымыз дайын болғанша, құрметті көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Өйткені Дәурен, Алихан үшеуміз екінші тағамды әзірлеуге кірісеміз бірер минуттан кейін. Алдымен фольганы жайып, лимон шырынын сығып аламыз да, үстіне балықты қойып, бетіне майонез жағамыз және қалауымызша дәмдеуіш тұз бұрыш себеміз. Картопты бөліп-бөліп, балықтың қасына салып, үстінен тағы да лимон шырынын құямыз. Енді мұны 200 градуста қызып тұрған пешке 20-25 минутқа салып пісіреміз. Олар ең жақсы ингредиенттерді табу үшін жаһанды шарлауға дайын. Одан басқа таңдау жоқ. Өйткені олар жақындары үшін ас дайындайды. Ал олардың жақындары өте көп. Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз. Құрметті көрермендер, бағдарламамыз әрі қарай жалғасады. Мінекей біз екінші тағамды дайындауға әзірміз. Екінші тағамымыз тойымды салат. Солай ма, Дәурен? Екінші тағамымыз тойымды салат деп аталады, иә? Неге десеңіз? Оған қандай тағам түрлері бар? Қуырылған тауық қосылады, әрімшік қосылады, көк пияз, қияр, бұрыш және қызанақ. Және де три желания майонезін қосамыз әрине. Три желания майонез. Онсыз болмайды. Әрине, дұрыс айтасыз. Тоймайды дейміз. Онсыз тойымды болмайды. Енді түсінуімше осы тауық етін қуыру керек шығар, иә? Қуыру керек. Онсызге тапсырамыз қуыру жағын. Жарайды. Оны мен турап қурамын. Ал Алиханға қандай тапсырма? Алихан, сен пока ән айта тұр десең. Жақсы. Сен балығыңды іске тұр десеңші. Жоқ, Алиханға онда мен тапсырма берем. Сетіңіз. Алихан, на қиярларды турай берсін. А, сөйтейін ба? Жақсы. Жігіттер, енді әңгімемізді әрі қарай жалғастырайық. Дәурен, сізді енді осы негізі түнгі қала әнмен бәріміз танимыз. Негізі осы әнді сіз... Сіздің бағыңызды ашқан ән деп айтсақ бола ма? Толыққанды болады. Ол әннің шығу тарихын айтып берсеңіз. Ол әннің шығу тарихы... Шығу тарихын енді мұқым Ержан Серікбаев жатқан жері жайлы осын ағамыздың. Сол кісі бір... Таңға жуық, негіз әннің аты Таңғы қала. Көбісі... Таңғы қала? Иә, көбісі О қала дейді, түнгі қала дейді, негізі Таңғы қала. Таңға жуық Ерекең бір жерден шығып келе жатып. Қалаға шыққанда сүйіп туа салған ғой Ержан марқұм. Шабыт қой дейсіз ол. Шабыт келе салғанда енді шыға салған ғой сүйтіп ән. Негізі әндерінің көбін Ержан өзі сөзінде идеясын бәрін келтіріп қояды. Ар жағында ақындарға тапсырма беріп, сөзін жазғызады.
Ал маған ұсынған кезде бұл ән демо версия ретінде, черновик ретінде көрсетілген Ержанның үйінде Шымкент қаласында солай дастархан басында. Осы әнді байқап көрші, өзіңе табиғатыңа жақын келетін болса, ұнайтын болса орында деп берген. Маған сенен ешқандай ақшаның, гонорардың қажеті жоқ. Мен үшін сен осы әнмен жарыққа шығып, ел қатарлы концертіңе қатысып, әр қалаларға ұшып барып келіп жүрсің, мен үшін сол үлкен бақыт деп сондай ниетпен берілген ән еді. Және бір қосқаны бар, маған ақша көп қажет жоқ, бір екі қап картошка алатын ақша болса болды деп сүйдеген әй жарықтық ерекен қарапайымдығы сондай адам, жақсы адам еді, жатқан жер жарық болса. Сонда ол әнге қанша жыл болды шыққанына? Енді ол әнге 2009 жылы шықты, қателеспесем 7 жыл болып қапты. Жеті жылдан бері асырап келе жатыр. Сол бір адамның шын ниетіне ғана. Алихан, енді сен өзің енді дәстүрлі әнші, жыршы, термешісің. Негізі осы жолды таңдауыңа не себеп болды? Енді Мұқағали ақын айтпақша, өлең деген тумайды жайшылықта, өлең деген туады қайшылықта деп. Білмеймін, өзім жыршы болсам, термеші болсам деп келген жоқпын. Бір күні болып көттім байқамай. Айтып жүріп, жаттап жүріп, жыршы Алихан деп, Нұрдәулет дейтін, айтыс ақыны Махамбет дейтін досымыз бар еді, Нұрдәулеттің айтқан бір сөзі бар еді. Жыршы Алихан жырақ отау өз алдына бір алатау биік еңсе тұлғалы деп маған баға берді. Соған қарап мен ойладым, мен яғни мені жыршы деп осы кезде қабылдап отса, яғни осының бел ортасында жүр екенмін ғой деп. Оған дейін мен білген жоқпын өзім, мен жыршымын, термешімін деп. Бабалардың саф өнері ғой енді біздің айтып жүргеніміз, жеткізіп жүргеніміз. Атадан балаға мирас дүние. Дұрыс. Енді өзің осы жаңағы қара домбыраны қолыңа алып, дәстүрлі ән айту өнерін дәріптеп жүрсің, оған қоса эстрада да айтып жүрсің, иә? Негізі осы таңдау қойса, қайсын таңдар едің? Жаныңа қайсы жақын? Енді әрине жырды таңдар едім. Жырды таңдар едің? Иә, таңдау қоймайды ғой, бірақ ешкімде. Жоқ, иә, таңдау қоймайды ғой, бірақ жаныңа жақын. Екеуі де жақын жаныма енді, бірақ енді менің ойымша, мен әр адамның өзінде өмірге келгенде алдында бір миссия болу керек қой, бір бітіріп кететін. Не қалдырды дегенде, бір бітірген іс болсын, жұрт көңілі селт ететін дегенде. Мен оны осы маған келіп қонғаннан кейін, енді мен оны болашақта ұрпақтарға, жаңағы өзімізден ерген шәкірттерге жеткізуім керек. Сол менің миссиям. Дұрыс. Қазір ыдыс берейін. Ойда өке әдемі болып қапты. Мінекей. Ары қарай не істеуіміз керек? Енді барлығын. Ары қарай бұның бәрін саламыз да, араластырамыз. Бір майын істеу боламыз ба? Астына кетпей қалып жүрмей ма? Жоқ, майын ең соңында әдемілеп саламыз, иә? Кетіп қалып. Ортасында болсын, ештеңе істейді. Енді осы Дәурен, өзің негізі дәстүрлі әндерді, термелерді тыңдаған жақсы көресің бе? Әрине, әрине жақсы көрем. Олай жақсы көрсең, енді екеуің негізі дуэт болып ән салар ма едіңдер? Дәстүрліден сала алмаспыз, бірақ енді халықтың ел аузында жүрген бір айтылатын әндерден көрейік бір екеуін, иә? Көрейік, көрейік. Неге көрмеске? Тәтті тамақтың еш шығып атқанда оның үстіне. Жоқ, енді негізі қазір енді әрине айтасыңдар, оған уақыт бөлінеді. Ал алдағы уақытта эстрадада сахнаға дуэт болып бірге шығу. Болашақта дейсіз ба? Иә, ондай да бір ой жүр негізі. Дөп түстіңіз. Дәл түстіңіз негізі. Дәл түстің бе? Дәл түстіңіз. Енді әндер таңдап жатқан шығарсыңдар, иә? Иә, таңдау үстіндеміз расымен де. Дәукеңмен. Дәукең енді қазақтың лепсі деп айтса қателеспейміз ғой Дәукеңді. Лепспен салыстыруға да болмас, бірақ та өзінің бір ерекше дәуірін айтып жатқан кезде бірден селт етеміз. Ерекше
орындау мәнері бар, ерекше тембрі бар әрине. Терс қарап тұрайын ә, пақ. Құдай қаласа енді бір ән таңдалсын дейміз қазір. Жігіттер, енді осы шығармашылықтарында қандай жаңалықтар болып жатыр? Мүмкін жаңа әндер жазып жатсыңдар ма, әлде бейнебаян түсіріп? Әнді. Жаңалықтар жоқ па әлде? Енді Тәукенің жақында бір жақсы ән шығайын деп жатыр. Өзім құлағыммен естіп. Айтып қою жоқ, күшті деген бағамды беріп жатыр, құтты болсын айтып. Менің жақында бір бейнебаян шығайын деп жатыр. Жаңалық. Бейнебаян қай әнге? Ғашықпын деп аталатын әнге. Ғашықпын. Ол бейнебаянды кім түсірді? Қандай режиссер? Бейнебаян Арабияға қарайтын Оман дейтін сұлтандықта түсірілді. Режиссері, әрі операторы сол бәрі бір адам, Нұржан дейтін өзіміздің әрі досымыз, әрі ағамыз. Сол құдай қаласа, ғашықпын деген армияның әні. Айтып көрінші дедім, неге айтып көрмес екен? Бұрттың бәрінің репертуарында бір-бір әннен бар қазір. Плагиат не деген сынға қалмас үшін бірден өтіп отырмын. Сол Авет Маркарян дейтін жігіттің әні. Сөзі Аспанбек Шуғатай бауырымыздың сөзі. Сол жаңалығым шығармашылық. Қалай істеуге? Сізді не... Үлкенде ұдыс керек болып тұр ма? Жоқ, жеткілікті. Мұна әрімшікті, Алихан, сен өзің турай бер. Турай берейін ба? Әлдіңді үкіш бар ма сіздерді? Үкіштен бе әлде бұлай ұзын-ұзын етіп турасың да болатын сияқты? Е? Шыңыш кейтіп. Сол қатырмайтын сияқты мы соңыз? Үкіш дұрыс емес па қалай өлес? Мейлі онда үкіш керек болса? Үкішпен үгіп жіберейді. Мұна үкіштен өткізе сал. Негізі мына жерден араластырып, одан кейін мына неге сала салайық? Негізі бұлай да болады. Салатты жеп отырып, артынан сиырды бөлек жесең де болады. Ішке барып араласады. Онда жауап қалады осы біздің үкіміміз, а? Бұл қалады негізі. Бұл қалады. Мінекей, ал қалғанын осы араластырып болғаннан кейін әдемілеп безендіріп қоямыз деп ойлаймын. Тұз бұрыш салынды ма? Салынды ма? Жоқ, салынған жоқ. Мінекей. Ұмытып кетемін мен. Ондайды ұмытпау керек. Тек, мынауымыз бұрыш па? Иә. Иә, сол бұрыш. Бұрышқа ұқсайды. Тек, тұз қанекей. Тұз келді мен, тұз себіліп атып тұз келді. Тұз салдым. Тұз келді ма? Дәурен, енді сіздің репертуарыңызда қанша ән бар? Әзірге бір 10 шақты ән бар сияқты. Ал Алиханда? 27 ән бар. 27 ән. Санап қой. Санап қой. Бір қалаға жететін біреу болмай тұр ғой. Дұрыс. Ал бейнебаян ше? 4 бейнебаян бар. Шығайын деп отқан мен. Шығайын деп отқан мен 4 ән. Мінекей, осыған салатымызды салайық, әдемілеп, иә? Ал бейнебаян, Дәурен, сізде қанша бейнебаян бар? Менде бір жарым бейнебаян бар. Бір жарым? Ондай да бола ма? Болады. Ол қалай бір жарым? Біреу біткен, біреу жартылай бітпеген, сондықтан. Ол қашан бітеді, ол бейнебаян қашан бітеді, қашан көреміз? Оны енді бір Алла біледі. Мен пока білмейтін. Құрметті көрермендер, мінекей біздің Дәурен, Алихан үшіміз дайындаған салатымыз дайын болды. Арнамыздан алыстамаңыздар, өйткені бірер минуттан кейін біздің балығымыз дайын болады. Бағдарламаның соңында осы дәмді әрі осындай керемет тамаша тағамдардың дәмін тататын боламыз. Етін жіңішкелеп турап, қуырып аламыз. Ал көкөністердің барлығын турап, тұз, бұрыш, майонез қосып, қуырылған тауық етін қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Салатымыз дайын. Олар ең жақсы ингредиенттерді табу үшін жаһанды шарлауға дайын. Одан басқа таңдау жоқ. Өйткені олар жақындары үшін ас дайындайды. Ал олардың жақындары өте көп. Три желания, кетчуптері, тұздықтары мен майонездері. Жақындарымыз үшін дайындаймыз.
құрметті көрермендер, сіздермен бірге сиқырлы асы бағдарламасы. Ал біздің балығымыз дайын болып қалған сияқты. Сондықтан мен көрейін. Мінекей, ашып. Қақ раз қарындашты. Мен жақтан. Ал балық. Әк, автор. Автор оғанда Мәриямға тапсырайын ба деп отырмын, бұйырса, я, Мәриям? Я, әрине. Ал мен балық сау болғанша, сендер әдемі әндерінен осы біздің көрермендерімізге сыйлап берсеңіздер болады. Енді біздің балық сыйлап атқаннан кейін оның үстіне екеумізде қазақтың екі өзенінің баласымыз. Біреуі жайық, біреуі сыр. Сондықтан да жайықтың толқындары мен сыр сұлуының қайырмасын айтып берейік деп шештік. Керемет. Аға баласының. Біздің ауылдан бастаймыз ба? Жол үлкен болған соң сіздің ауылдан бастайық. Рахмет. Аңсатса сыр өңірі әнтер бер жүрігімді өзіңнен туған ұлың айналсын. Жайқалған ақ күрішің жаралған шаттық үшін қайран сол сыр сұлуы қайдасын. Деп қойдық. Мә, болып қойдыңдар ма? Екінші ән бар ғой. Ал жарайды. Жағанда ер жеткен, жанымды тербеткен, жайықтың толқындары. Жасығай шіркіндеп жүрегім мүлпілдеп, аңсайды сол күндәлі. Жайықтың толқындары. Жасығай шіркіндеп жүрегім мүлпілдеп, аңсайды сол күндәлі. Жайықтың толқындары. Керемет, тамаша. Ай, бәрекет. Мінекей, мен де балығымды салып болдым. Балық салпы шақ сияқты, я? Өте керемет шықты. Әмі. Мінекей, ал енді мына жерге жақындап. Сазан екеуінде де бар, ойдымды. Ал енді, әрине дәмін көрейік, я? Ал, көрейік дәмін. Дәмін өзіңіз көресіп бірінші. Жоқ, бәріміз бірге көрейік. Солай ма? Дәуге келіңіз. Келіңіз. Сулифа дейміз өкім бірінші. Өзіңіз бастай берсеңізші. Я, бисмилля рахман рахим. Қыздың жолы жүңішке дейді. Я, қыз бастасын. Жарайды, онда мен балықтан бастайын. Мария маман қаса, біз жіберіміз. Я. Солай ма? Жақсы сияқты. Өте дәмді, балық өте нәзік болып шықты. Я. Ал, енді өздерің, ауыз теңдер. Мен де бисмилляді балықтан көрейін. Дәуге сізде балықтан көріңіз. Бисмилля. Қайран өзім деген екен бір адам. Тойымды салат қалай екен? Тойымды болып шықты ма? Тойымды салат бола алмай тұр шамалы. Не үшін? Тойымды болу үшін жаңа тауықтың бәрін қуырып ішіне салып жіберу керек. А, бәрін қуырмаған соң жартылай тойымды болып шықты, иә? Жартылай тойымды болып шықты. Бұл жететін жақтан. Бүкіл әлім жөменге жететін салат болған екен. Алихан, Дәурен, біздің бағдарламамызға келіп, осындай өздеріңнің жаңалықтарыңмен бөлісіп, керемет ас дайындап бергендеріңе көп рахмет. Және де біз келген қонақтарымызды құр жібермейміз. Біздің серіктесіміз дайындаған «Три желания», «Шедевр», «Және Златые горы» брендтерімен. Қандай тамаша. Евразиан Фудс Корпорейшн компаниясының дайындаған сыйлықтары бар. Осы сыйлықтар сіздерге. Ой, рахмет. Қабыламыздар. Бір жылға жететін майонез болды. Құдай қаласа. Өздеріңіздің тамақтарыңыз дәмді бола берсін. Ұжымдарыңызға сәттілік тілейміз. Көп рахмет. Құрметті көрермендер, хабар арнасын қосып, әрдайым осы бағдарламаны қарап тұрыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.
қазір ғана жүйектен алынғандай. Три желания кетчуба табиғаттың өзі жасаған.